Балалар арасында семіздік белең алып барады. Карантин кезінде өңірде балалардың 85% семіздікке шалдыққан. Жалпы еліміз бойынша мектеп оқушыларының 20% артық салмақтан зардап шегет. Өзге аймақтармен салыстырғанда 3 жылдан бері облыста балалардағы семіздік көрсеткіші жоғары дейді мамандар. Бұл мәселе дәрігерлерді алаңдатып отыр. Семіздік бүкіл әлемдегі созылмалы аурулардың кең тараған түрі. Ол әсіресе соңғы жылдары балалар мен жасөспірімдер арасында жиі тіркеледі. Облыста артық салмағы бар балалар саны пандемиядан кейін күрт өскен. После пандемии у нас резко выросло. Бізде пандемиядан кейін семіздікке шалдыққан балалар саны күрт өсті. Бұған карантин кезінде балалардың үйде уақыт өткізу әсер еткен. Яғни олар күнделікті далада ойнаған жоқ. Көбінесе ұялы телефонды пайдаланды. Қазір ауруханаға қабылдауға келген 10 баланың 5-еуіне осы аурудың диагнозы қойылады. Жалпы семіздіктің бірнеше түрі бар. Ол асқынған кезде қандағы холестерин, глюкоза, инсулин мөлшері көбейеді. Өңірде семіздікті емдеуге толық мүмкіндік бар. Аққалаттылардан тегін кеңес алып, қан талдауын жасатуға болады. Дәрігерлер тиісті медициналық қызмет көрсетеді. Дети до 18 лет входят. Балаларға 18 жасқа дейін мемлекет есебінен жеңілдік жасалады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен келісім шартқа отырған ұйымдардан медициналық қызметтерді тегін алуға болады. Сонымен қатар қажетті дәрігерлерден кеңес алып, қан талдаулары мен диагностикалық тексерістен өте алады. Семіздіктің өсуіне тағы бір себеп құрамында қанты бар сусындарды жиі тұтыну, сондай-ақ тез дайындалатын тағамдарды жеуде аталған ауруға апаратын негізгі жол. Соңғы 6 жылда елімізде қант диабеті мен семіздікке шалдыққандар саны 2 есе өскен. Дәрігерлердің мәліметінше семіздіктен өлім-жітім көбейіп жатыр. Жыл сайын 3 миллионға жуық адам артық салмақтың кесірінен көз жұмады. Сондықтан мамандар дұрыс тамақтанып, салауатты өмір салтын ұстануға кеңес береді. Мөлдір Батырбай, Нәдіржан Спандияр, Дидар.